Баршамызға сәлем, достар! Әдеттегідей сіздермен бірге Шор каналы. Бүгінгі шығарылымыз: түсіңізде атақты адам көрсеңіз, оны қалай жоруға болады, назарларыңызға ұсынамыз. Түсінде атақты адамды көру – әдемі күлімсіреу, көп нәрсе болатындығын белгісі. Бұл оған үлкен пайда әкеледі. Ал егер адам ұйықтап жатқанда өзінің әйгілі адам екендігін көрсе, бұл оның үлкен орынға ие болатынын көрсетеді. Түс көруші түсінде қара киген атақты адамды көру алдағы кезеңде оның өмірінде қатты қайғылы оқиға болатынын және істің ол ойламағандай болатынын білдіреді. Түс көруші атақты адам түсінде түрлі түсті киім киген болса да, бұл оның құлағына өте жақсы хабар жететінін білдіреді. Жалғызбасты әйел түсінде атақты адамды көрсе, уайым-қайғысының тоқтағанын және оның өмірінде қуанышқа толы сәттерді көп болатынын білдіреді. Түс көруші түсінде атақты адамды көріп тұрса, бұл оның нәпсісін еріп, ақыретке мән бермей, дүниелік істерді үлкен жолмен қуып жүргенін көрсетеді. Үйленген әйел түсінде атақты адамды көру оның жақын арада өмірінің көптеген жақсылықтарға ие болатынын білдіреді. Ал егер түс көруші күйеуінің ұйықтап жатқанда атақты екенін көрсе, онда бұл оның ұзақ уақыт бойы жоғарғы лауазымға ие болатынының белгісі. Алдағы кезең және бұл олардың өмір сүру жағдайын айтарлықтай жақсаратынын білдіреді. Түсінде атақты адамды жүкті әйел көру оның босану кезінде қиындықсыз өтіп, ешқандай қиындыққа тап болмайтынын білдіреді. Түс көруші түсінде атақты адам оған күлімсіреп қарап тұрса, оның алдағы уақытта көптеген тілектері орындалатынын және оған қол жеткізе алатынын білдіреді. Сондай-ақ түс көруші түсінде өзіне күлімсіреп қарап тұрғанын көру оның жұмыс саласында көптеген жетістіктерге жететінін және соның нәтижесінде қомақты материалдық сауапқа қол жеткізетінін білдіреді. Қыздың түсінде атақты адамға тұрмысқа шығуы жақын арада жігіттің оған ұсыныс жасайтынын және оның адамдар арасында жақсы адамгершілігімен танымал болатынын және қыздың оны қатты жақсы көріп, онымен бірге үлкен бақытты өмір сүретінін білдіреді.